Алматыда көпқабатты үйдің ауласында тұрған көліктердің үстіне шіріген ағаш құлап кетті. Салдарынан үш бірдей машина бүлінген. Оқ соқиға түскі уақытта болды. Ойда жоқта тұрақтағы көліктері бүлінген жүргізушілер құтқарушылардың көмегіне жүгінген. Олар ағашты кесіп машиналардың үстінен түсірді. Абырой болғанда бұл оқиғадан тұрғындар зардап шеккен жоқ. Қазір көпқабатты үйдің ауласында қираған көліктердің біреуі ғана тұр. Ал кесілген ағаш пен оның бұталары әлі де шашылып жатыр. Бұл аудандағы ағаштарды кесу жұмыстары мемлекеттік сатып алу негізінде жеке мердігерге тапсырылған екен. Бірақ құлаған теректер апаттық ағаштар тізіміне енбепті. Енді көлігі бүлінген азаматтар келген шығынды өндіру үшін сотқа шағымдануы керек, дейді шенеуніктер. Автокөліктерге келтірілген шығынды өтеу үшін көлік иелеріне сот органдарына жүгіну ұсынылады. Сот кінәлі тұлғаларды анықтап, жауапкершілікті тағайындайды. Егер сот шешімі зардап шеккен тараптың пайдасына шықса, мемлекеттік органдар туындаған шығынды Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасына сәйкес өтеуге міндетті.